Павлодардың іздеу жасағы халықаралық Москва Брест бронды жүгіру шарасына қатыспақ. Патриоттық шара маусымының 16-сында Ресей астанасынан бастау алады. Ал 21-ші маусымда Брестте 1941 жылы болған кескілескен ұрыстың көріністері көрсетіледі. Бұл бағыттың ұзындығы шамамен 2300 шақырымға созылады. Әскери көліктер керуенін 50-ші жылдары шығарылған бронды техникалардан бастап заманауи әскери машиналар құрамы. Ресейлік іздеу жасақтары мұндай шараны осымен екінші мәрте ұйымдастырып отыр. Биылғы жылы алғаш рет Қазақстан қосылды. Будут участвовать 6 стран. Аталған шараға 6 елдің іздеу жасақтары барады. Павлодар облысы Қазақстанның атынан қатысады. Благодаря форуму, который прошел вас в Павлодаре. Павлодарда өткен форумның арқасында біз бір-бірімізді тағы бір мәрте көріп, жаңа әріптестік бойынша келісімге қол жеткізіп отырмыз. Өйткені жұмыс барысында құжаттарды тексеру, туыстарыңыз деп табусынды көптеген сауалдар туындайды.